Жеңімпазға жақында береміз, бұйырса. Ал Жәкеңнің Аудидің жеңімпазы келді. Жайдан жай келмеген, өзінің сыйлығымен міне. Аллах тағала екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Әмин. Ал керемет жең. Бірақ енді Ауди емес, ақшалай сұрап жатыр енді, достар. Жәке, міне, өзі қарайды, ақылдасады өздері. Машинаның орнына мүмкін ақша беріп қалуы мүмкін, дұрыс па, Жәке? Машина өзінде қалуы мүмкін. Ертелі кеш ол машина сатамын деп тұр, ақшалай енді керек болып тұр деген екен, көреміз енді. Я ақшалай болса ақшалай, болмаса Аудидің өзін алып кететін болып көреміз. Күндер сәтті өтсін. Бұйырса, енді Камараның жеңімпазын күтеміз. Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? История сала алмай жатырмын. Звондап қалдым. Айта бер, родной. Ең сұлу жанмен далаға шықтық. Сәлем деп қойыңыз. Апа, сізге сұрақ қоямын дейді, жауап бересіз ба? Ал давайте, анама сұрақ қоямын дегендер, апама сұрақ қоямын. Сұрақ: балаңыздың мінезі қандай еді дейді, қашан үйленеді дейді. Балам мінезі күшті. Алла бұйыртқан күні үйленеді да. Не? Оны Алла біледі ғой. Тезірек бол деп айтыңызшы. Не, тезірек болды. Апа, 100 сұрақ. Ай келініңіз болса, қалай қарайсыз дейді. 100 сұрақтың бәрі бір Иә. сұрақ па? Әйгерім, конечно, жақсы қыз былай болады. Қиын болуға. Бірақ енді Нұрдәулет шешеді ғой оны. Нұрдәулетпен бірге тұрады. Мен шешем. Әйгерім маған қызым сияқты. Мен келін есебінде былай қарай алмаймын, ол туған қызым сияқты. Все равно мен шешеді екен бірақ. Алтыда үш қой. Жоқ, төрттері бар. А, анау ма турболар? Бірақ сенікі ұтып қалса, Иә. мен алам. Мен ұтып қалсам, мынаны мен беремін. Машинаға, машина ма? Ойлап көруге болады бірақ. Короче, табу керек енді. Е, айт, ГТР деп жатыр, Ауди деп жатыр. Камара, Бэтмен против Мустанг. Готов, брат? Готов, брат. Точно? Все. Все. Сейчас бізге погода не по пути. Все, вот, вот. Главное 4-6, 3-6. Все, давай, кеттік. Короче, Бэтмен. Брат, я буксовал. Последний-то точно решает, да? Брат, газды түсіре, жақсы ма? Бір, екі. Признай. Что признать? Я выиграл, да? Эй, брат! Алматы бүгін жаңбырлы, ағайын. Өз үйім, өзімнің төсегім деген осы екен ғой. А, күндеріңіз сәтті. Жаңбыр жауып, что-то тамам. Еще азанмен андай істеп берді. Короче, қазір бір қызықтардың барын айтып беретін боламын. В общем, барлық бала күнге қызық. Мына тыныштыққа бар ғой, ешқандай тыныштық жетпейді. Мына иісті қараңдаршы. Сен және мен. Енді бастайды мына жапырақтар гүлдеп. Бізден бір жердің бәрі Алматы. Рум тур, ағай. Мынау менің мамаға берген машинам деп қоймайды. Мамаға бір алас сатып алу керек еді. Ерсі келіп тұрып, андай бүйтіп тұрып айналдырып. Мынау уже мені танымай қалған сияқты. Ұмытпайсың ғой мені, иә? Мен ұмытпадым ба? Құрметті достар, достар, мына кереметтей сыйлықты мен анама сыйлайын деп тұрмын. Құрметті достар, достар, қазір мен мына кереметтей сыйлықты анама сыйлайын деп тұрмын. Бақытын іздеп алладан. 2 жыл өтті. Ал мама мынаны сақтап қойған. Ең алғашқы бартерім алған гүл болатын. Анашым, қазір машина бердім деп өзім. Сол кезде бұл мен үшін ең керемет сыйлық болған. Аллаға мың да бір шүкір. А, походу, Алиш надоел деді. Ұйықтап қала салды. Мына Алишер надоел деп жатсың ба? Конкретно айтшы. Бітпейтін тиктоктарым дедің ғой, иә? Күні бойы қайда болдым? Мен бүгін рекорд қойдым. Иә, мен рекорд қойдым, мен рекордсменмін. Ал ол қандай рекорд десеңдер, айтуға да ұят екен. Мен ұйқыдан қазір тұрдым. Мен қазір тұрдым ұйқыдан. Кешкі сағат 19:30-да тұрдым. Ол рекордты қойған мен. Менің қолымнан келді, маған ешкім көмектескен жоқ. Мен өзім қойып тастадым бұл рекордты. На то пошло, өзім қойып тастадым. Сенің дым мақтанамайтын досың. Әрине, бұл рекордты қою маған оңайға түскен жоқ, бірақ мен ешкімнің көмегінсіз, ешқандай мәке сәкесіз қойдым бұл рекордты. Мақтанатын нәрсені тауыпсың саған. Е, оятпайсыңдар ма? Ал бұл менің завтрагім. Күні бойы нәр тартпадым ғой, нәр тартпадым. Мен үшін доброе утро. Күндерің сәтті өтсін десем, ұят шығар енді. Аяғына сәтті өтеді, бітті ғой. Всем привет, достар! Қалайсыздар? Бүгін үйге Бақа келді. Бүгін емес, негізі кеше келген, сторисқа түсірмеген ма? Келер! Күттім. Негізі олай болған жоқ басында. Негізі олай болған жоқ басында. Просто көрдім и все. Қара жеріне қарсы. Сен неге ба кімді әкелмедің? Қыздарды неге әкелмедің? Не қарындас бар? Үйде қалды, әкелуге болмайды. Иісін көрші. Алып келу керек. Иісін көрші. Менің дүбейім. Онша емес. Ужас. Онша емес. Үстіңе сен қолтыққа себетін иіс шығады. Кетей, ондай істемеймін мен. Я вообще духи сеппеймін. Духи керек еді. Үндемей жүр қой. Бүгін далада күшті погода болып тұр, жаңбыр жауып. Прям қара. Погода просто супер. Кімге осындай погода ұнайды? Еще мен машинамды кеше жумай қойып едім. Сезгендей. Кеше машина жумаған дұрыс болған сияқты. Отрицаю, Сандрадин машинасын жуды. 100%-но. Мен машинаны жуған жоқпын, жаңбыр жуып берді маған. Осы жылы той көп болатын сияқты, потому что көп қыздар сұрап жатыр, қай жерден, бутикті айтып жіберіңізші деп. Ол жерде мындай көйлектер Махачкаладан өздері заказ береді, и если сіз күйеуге шығатын болсаңыз, заранее өзіңіздің фотоңызды жібересіз, и сол көйлекті тауып береді сіз үшін. Достар, мен офисқа келдім, и біздің офиста қараңыз, не болып жатыр. Мынау кроссовкилар есіңізде ма? Біздің бутик жабылып қалған болатын. Қазір осы кроссовкилардың барлығын онлайн сатып жатыр. Құдай қаласа, бізде бутигіміз где-то бір айдан кейін ашылуы мүмкін, жақсы орын тапсақ. Ал пока что онлайн доставка болып жатыр, және онлайн доставка просто так болып жатқан жоқ. Екеу алсаңыз, біреусі подарка деген бар, және де скидка болып жатыр, минус 50, минус 40%-ке дейін. Қазір сіздерге примерно көрсететін боламын. Осындай женский кроссовки бар, ақ түсі мен золотистый түсі, екеуі бірдей, качествосы өте жақсы, 7000 теңгеден скидкамен, және де мынаны да, мынаны да алатын болсаңыз, тағы бір кроссовки тегін болады. Бұдан басқа мужской кроссовки, мыналар, мысалы, 5000 теңгеден, мыналар бізде 8000 теңгеден, мужской кроссовки тоже 8000 теңге, мынау да 8000 теңге, тоже 8000, мынаның барлығы 5, 6, 7 сондай тұрады. А кожаныйларына тоже скидка болып жатыр, 15 000 теңгеден. Погодаға қарамай, біз қазір жұмыстармен шықтық сыртқа қарай, и всем хорошего позитивного дня. Только ты пари облаками ты. Бағана ғана себелеп тұрып еді, құйып жатыр. Короче, бұндай погодада лучше шықпай, үйде отырыңыздар, там фильм көріп, бір өздеріңізге вкусняшка алып, үйде жатып көріңіздер, иә, Ұлжан? Еще, короче, ақ кроссовки киіп алғанмын ғой. Короче, новичок водительдарға лайфхак: егер де сіздер машинаны қоятын жер таппасаңыздар или там не знаю, дұрыс емес қойып кетсеңіздер, осылай номерларыңызды тастап кетсеңіздер болады. Лайфхак от меня деп па? Бірінші рет көріп тұрмын бұндайды вообще. Кешкіге уже екінші рет шай ішіп отырмық. Әлі түнімен тағы ішеміз. Мына кісі мен шай. Бүгінгі күн че-то қызық болатын сияқты, өйткені мен историяға шыққан жоқпын ба, солай емес пе? Шахи басын жуып алған, короче, и кетпей жатып маған шай дайындап жатсың да. Е, молодец, базар жоқ. А ертең келін болғанда ішіп жүресің ба? Ол кезде орамал тағамын. А, орамал тағып жүрсің бе? Кім тамағын? А? Кеше ғой деймін. Сен істедің ба, точно? А? Сен істедің ба? Ренжіп жүрмей ма біреудің тамағын ше? Жүрмеймін мен, ана не жасаймын. А, басқа нәрсе жасайсың ба? А, короче, мен ең жақсы көретін тағам мынандай: нан мен жұмыртқаны батырып, екеуін пісіріп береді, короче, да. Все, короче, қазір бір айналып келемін, жуынып дайын отыр, хорошо? Давай. Давай. Все, короче, шай ішеміз ғой. Жәке, тұр, кеттік. Танысамыз, танысамыз. Біз не бір кішігірім андай не огород сияқты, қарасаңдаршы, гүлдермен ше, огород. Ана жануарлар бар, так, майда шүйделер. Мынау шахидка, оқып қарайын. Мен сізді алдадым зато. Не? Шашым істеп береді. Сол алдырғаның үшін қорқыттым мен сені. Мен зато қатты қорыққан жоқпын. Мен де зато қатты қорқытқан жоқпын сені. Онда болды, нормально. Все, хабарласамыз. Давай. Хабарласын. Мен далаға. Далаға шығыңызшы, күтіп тұрмын деп бір бала жазып жіберіпті. Көрсетейін бе? Қараңыз. Біз болсақ, офиске келдік, бірақ ешқайсысы жиналған жоқ. Ау, Машинаны келтірдім. Менде ішінде бірдеме бар ма еді? Ма. Номер один. Қалғандар қайда? Че-то жоқ қой. Сен жұмысынан сағат қарайсың да. Жұмыстан. Нұрдәулет, отырсай, жұмыс бастайық, сценарий жазайық, бизнес план құрайық. Уақыттың бос өткені, значит, сенің уақытың өткені, бауырым, білесің ба? Мен офиске келсем, ай, кроссовка алдыртқан екен Түркиядан. Енді бірінші сауда болған екен, қанша дегенмен бірінші кроссовкасын мен алайын. Келе ма? 20 000, по-моему. Давай, 20 000 теңге алайын. Ма. Мен осыны өзімнің подписчик бір қызыма беремін. Красоты. Да. Қанша дегенмен бизнес ашқан кезде. Да, без разницы, размер маған керек емес. Әйтеуір көшеде бір подписчикке бере саламын. Нұрдәулет! Е, жарысшы, жарысшы, давай! Жарысшы, давай! Давай, жарыс, давай! Ал, Гамза! Сен Нұрдәулетпен жарысайын дейсің ба? Иә. Мен Нұрдәулетке ставка тігемін. Тігесің бе конкретно өзіңе? Қанша? 20 000 теңге, еркекше бірақ. Еркекше, давай. Өтірік емес. 20 000, иә. Еркекше ма? Еркекше, давай. Нұрдәулет! Короче, Гамзамен жарысамын да, мен ше, жарысасың да сен. Ұтып алсаң, 20 000 теңге маған береді. Ұтып қалсаң, 20 000. Давай, еркекше бірақ, е, реально. Өтірік, баспай қалып жүрме, давай. Так, брат, брат, бол, брат, брат, бол, бол, давай, бол, бол. Все, давай. Бір, екі, үш! Ұтылып қалды, ұтылып қалды, ұтылып қалды. Ұтылып қалды. Ей, ұттым ғой. Ей, ей, красавчик, ей! Красавчик! Ұтылған ба мен, Жәке? А? Ұтылған ба мен? Ұттың, красавчик, молодец. Кәні. Ей, красавчик! Ну там, блин, там жай, жай. Не, не. Тағы да жарысып көресің ба, бауырым? Давай, тағы. Керек па? Жарысасың ба тағы? Давай, 20 000-ға. Давай. Давай. Е, тағы да жарысамын дейді. Тағы ма? 20 000-ға да, если осыда ұтатын болсаң, 10 000 саған счет ал. Давай. Давай. Делай. Дайын, дайынсың ғой, а? Все, давай, короче. Мынау өзімнің бір жыл бойы мінген Камара мынау. Бір жыл. Ау. Болды ма, нормально ма? Тоқта мына, тоқта. Бір, екі, үш! Артқа, артқа, тағы, артқа, артқа, родной. Да, жылап жатыр, жылап жатыр, родной. Обратно 20 000 теңге, ё-моё. Давай, маған қайтадан ақшамды жібер, давай. Е, менде лимит, Сразу. Лимит бітіп қойған. 12-де келіп жатырмын, еркекше. Жақсы, давай. Е, е, Нұрдәулет, не істеп жатсың, родной? Адам шығып қалды алма, адам. А? Адам шығып қалды алма. Адам шығып қалды. Жарысасың ба тағы да? 20 000 теңгені беремін қазір. Давай. Давай, тағы да. Кет, давай. Давай. Нұрдәулет, давай. Е, мен ортада қысылып қалмайын тағы да. Соғып кетпеңдер. Бір, екі, үш! Красавчик! Кетті, кетті. Уху! Қарсы емессің, қайтадан қарсы емессің. Қарсы емессің. Ей, красавчик! Красавчик, шығар. Болды ма? Тағы 20 000 көреміз, көрмейміз. Расчет екеуміз. Все, жарайды. Тағы көреміз. Жоқ, ақшасы жай қарай салайық. Менде, братан, зацеп болмай жатыр, өзі көріп тұрсың ғой, буксовать етіп жатыр. Болды ма? Жарыспай ақ қоямыз ба? Жоқ, жай жарысамыз, ақшасы. Ақша. Мен балапанымды кім таниды? Сағындың ба мені? Иә. Сүйші мені, кән. Қатты сағындың ба? Иә. Жаным, жаным менің, жаным. Әдемі болып кетсің ғой бүгін. Иә. Иә. Ана хомякты ше? Мына досым крыса көрмеген ғой. Не болды? Дым көрмеген ұқсап. А? Не болды? Дым көрмеген ұқсап. Е, не? Ей, құрайшы. Бір Египет қашып барып қалған болса. Ойбай деп. Полицейский күтім келді. Вау, это где? Вау! Дым көрмегенсің ғой, короче. Е, какие люди! Ассаламу алейкум, қалайсыңдар? Ассалаумағалейкум. Томпи! Томпи! Мишка! Ей! Бречки, тепшки, бәтіңке. Оу, бречке, шауып келсін барып.